Сәлеметсіңдер ме балалар? Қашықтықтан зерделеу әдістері туралы айтамыз. Қашықтықтан зерделеу дегеніміз не? Жердің және басқа да аспан денелерінің беткі бөлігі мен ішкі қойнауында болып жатқан өзгерістері туралы арнаулы аспаптар көмегімен қашықтықтан ақпарат алу үдерісін біз қашықтықтан зерделеу деп атаймыз. Жалпы қашықтықтан зерделеу түсірілімдері егер күн сәулесі немесе нысанның өзінің сәулелену көмегімен жүргізілсе, оны біз пассивті, ал арнаулы сәуле көмегімен түсірсе, яғни радио толқындары көмегімен жүргізілсе, оны активті деп атаймыз. Яғни түсірілімдердің түрлерін жаза берейік, сіздер анықтамасын естідіңіздер. Бірінші біз пассивті және активті деп айттық. Яғни күн сәулесімен табиғи болса ол пассивті, ал енді радио толқындар көмегімен болса ол активті екен. Ал енді қашықтықтан зерделеу электромагниттік сәулелену диапазонына қарай ол бірнеше түрге бөлінеді. Бұл жерде бірінші ол ультра күлгін, екінші инфрақызыл, микротолқынды, және төртінші радио диапазонды. Бірнеше диапазондар қатар қолданылса, ол көп спектрлі, ал 20-дан және одан да көп диапазон қолданса, гиперспектрлі болып бөлінеді. Оны да біз бөліп кетейік. Көп спектрлі және гиперспектрлі. Енді жалпы түсірілім аппараттарының түріне байланысты фотосурет, теледидарлық, фототеледидар сканерлік, радиолокациялық, гидролокациялық, лазерлік немесе оптикалық болып жіктеледі. Ал енді түсірілімдерді біз панхроматикалық түсірілім жасау режимі және мультиспектрлі түсірілім жасау режимі деп атаймыз. Бұл екеуінің айырмашылығын біліп алайық. Панхроматикалық түсірілімде тек ақ пен қара түс болады. Ал өзі айтып тұрғандай мультиспектрлі да түсірілімнің алуан түрлі түстері ажырата беріледі. Ұмытпаймыз, Жалпы қашықтықтан зерделеу технологиясы жер шарының табиғат жағдайына тұрақты мониторинг жасау үшін пайдаланылатын әдіс деп айтуға болады. Мысалы, табиғи ресурстарды барлау, өндіру, ауыл шаруашылығына жаңа техникаларды енгізу, төтенше жағдайлардың алдын алу және сақтандыру, қоршаған ортаны қорғау, экологиялық қауіпсіздік және климат өзгерісіне бақылау жасау. Ал енді түсірілім жасайтын аппаратуралар әртүрлі платформаларда орналасады. Ол ғарыштық жер серігінде ұшақ, тікұшақ, дрон, тағы басқа. Бірақ бір платформада бірнеше жаңағы аспаптар, құрылғылар орналастырса, біз оларды сенсор деп атаймыз. Ең алғашқы қашықтықтан зерделеу барлық диапазондағы электромагниттік сандық спектрлік бейнелерді 1972 жылы Америка ұшырған Landsat жер серігі көмегімен алынған екен. Бұл жердегі ең көшбасшы бағдарлама ERDAS Imagine кешенді бағдарламасы, ол ақш-тың Калифорния штатында құрастырылған бағдарлама екен. Ол бағдарламаның мүмкіндіктері қандай? Алуан түрлі бейнелерді анықтап өңдейді, талдап, толық сипаттама бере алады. Қоршаған орта және барлық нысан өздерін анықтап
толықтыра алады, үш өлшемді визуализация жасай алады. Және ол әмбебап болғандықтан панхроматикалық, радиолокациялық сенсорлардан алынған әртүрлі өңдеулерге мүмкіндігі бар болады. Сондай-ақ бірнеше бағдарламаларды айтып өтуге болады. Яғни жер серіктері арқылы тұрақты жұмыс жасайтын бағдарламалар бар. Олар EGNOS, келесі AUR, және солтүстік жартышармен солтүстік Атлантиканың үстіндегі УАЗ, және Жапония мен Тынық мұхиттың солтүстігіндегі бағдарлама ол МСАС деп аталады. Міне, осындай бағдарламалар бар. Енді қашықтықтан зерделеу бойынша Қазақстан Республикасындағы жер серік туралы айтатын болсақ, жалпы бізде Қазақстан Республикасы бойынша қашықтықтан зерделеу жұмысы 2014 жылы тұрақты жүзеге асты. Бізде Франция мемлекетінің Куру ғарыш айлағынан мүмкіндігі өте жоғары бірінші жер серік Казиосат-1 және мүмкіндігі орташа Казиосат-2 осындай қазақстандық жер серіктер ұшырылды. Казиосат бірінші жер серіктің көру аймағы Евразия материгінің солтүстік бөлігінде, яғни Таймыр түбегінен Үндістанның солтүстік аумақтарына дейін қамтиды екен. Және тәулігіне ол жер шарын 14 рет айналып шығады. Жалпы олың қызметі Қазақстан территориясын суретке түсіріп, Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясына жаңағы ақпараттар беріп отырады. Яғни оның 4 министрлікпен жұмыс жасайды. Ауыл шаруашылығы, энергетика, ішкі істер және даму министрлігі. Инвестиция және даму министрлігі бойынша 3 министрлікпен жұмыс жасайтын қазақстандық жер серік болып табылады. Енді жалпы қашықтықтан зерделеу жұмыстарын жетілдіру арқылы болашақта шаруашылық салаларының күшеюін байқауға болады. Оған мынандай мақсаттар қойылады. Бірнеше мақсаттар мұқият тыңдап алайық. Яғни барлық топографиялық және арнаулы карталарды жаңарту, су тасқындарының алдын алу және бақылауда ұстау, ауыл шаруашылығының барлық салаларына мониторинг жүргізу, гидротехникалық құрылғылар мен су бөгендерін бақылауда ұстау, ормаған ағаштарының өсуі мен кесілуі, орман өрттерін болдырмау жағдайын қадағалау, табиғатты қорғау мониторингін тұрақты жүргізу, пайдалы қазбалар кен орындарының игеру жағдайларын қадағалау, мұнайдың төгілуі мен мұнай қалдықтарының су бетіне қозғалуына мониторинг жүргізу, жоспарсыз жүргізілетін құрылыстарға бақылау жасау, ауа райы мен қауіпті құбылыстарды болжау және алдын алу, табиғи және техногендік жағдайларды байланысты төтенше жағдайларға мониторинг жасау және жол көлік инфраструктурасы нысандарының құрылысын салуда жоспарлау және мониторинг жасау. Яғни қашықтықтан зерделеу әдісінде біз барлық шаруашылық салалары бойынша мониторинг жұмыстарын жүргізіп, олардың жақсарту жолдарын жасай аламыз екен. Міне балалар, жалпы қашықтықтан зерделеу әдісі туралы білетін ақпараттарыңыз осы. Қазақстандағы жер серіктің мүмкіндіктерін айттық және жалпы қашықтықта зерделеу әдісінің қандай пайдасы бар шаруашылық үшін соларды қарастырдық. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Келесі кездескенше.